Абай мектебінің жанына орналасқан жылыжайды биология пәнінің мұғалімі Кенжебекова Айгүл апайымыз ашқан болатын. Жылыжайда көкөніс дақылдары өсіріледі. Соның ішінде қызанақ, қияр және де аскөк, жуа және тағы басқа көкөніс дақылдары. Жылыжайдың бір ерекшелігі экологиялық таза, өнімдерге бай. Жақын жерде орналасқан жылыжай. Осы жылыжайда біз жылда көкөніс дақылдарын отырғызып, мол өнім алып отырмыз. Бұл жылыжайдың өстіп іске қосылып егілгенде мінекей биылғы жылмен қосқанда 3-ші жыл болайын деп тұр. Жылда жақсы өнім алып жатырмыз. Енді биылғы жылы ауа райының қолайсыз, күннің салқын болуына байланысты біз көкөніс дақылдарын кішкене биыл кешірек егіп жатырмыз. Және де бұл жылыжайға балалар біз көкөніс дақылдарынан қияр егеміз, мінекей көріп отырсыңдар балалар, қияр, қызанақ, аскөк, содан кейін жаңағы орам жапырақтың түрлері, әртүрлі көкөніс дақылдарын егеміз. Енді біздің бірінші егіп жатқанымыз балалар, мінекей мына жерден көріңдер ме, көріп тұрсыңдар ма? Қияр егіп жатырмыз балалар. Енді осы қиярды егу үшін бұл жылыжай болғандықтан мен бірінші арнайы көшеттерді алдын ала дайындап, мінекей әр ыдысқа жеке-жеке отырғыздым, мінекей. Енді осы көшеттер дайын болған кезде біз оны жерге кәдімгі топыраққа отырғызамыз. Мінекей бұл көшеттеріміз қандай болу керек? Көшеттеріміз жапырақтар 3 құлақ болған кезде мінекей топыраққа отырғызамыз. Мына жерде көріп тұрсыңдар балалар, қазір осы қиярдан 2 құлақ болып шығып тұр. Мінекей енді мына жерде сендер бұл бірінші кезеңін отырғыздық қойдық, мына отырған екінші кезеңді отырғызамыз боларды. Мінекей 3 құлақ болып, бері қарай жақындап көргендерің жақсы. Мінекей 3 құлақ болған кезде мінекей ұялап топыраққа отырғыздық, мінекей, және оған күнделікті баптап, күтім жасап, кәдімгі суғарып, көңіл бөліп тұрамыз. Мінекей, әйтпесе бұл жақсы өнім бермейді ғой. Сондықтан да балалар, кез келген көкөніс дақылдарын қандай дақыл болса да егетін болсақ, барлығына кәдімгідей кішкентай жас балаға қараған сияқты көңіл бөліп күтіп баптасақ қана бізге олар жақсы өнім береді балалар. Мінекей, көрдіңдер ме? Мінекей, ұзақ отырылғанның барлығы осы жылыжайда. Бұл адам денсаулығына пайдалы болу себебі бұл ешқандай дәрі-дәрмексіз жылыжай 2021 жылы ашылып, содан бері осындай өнімдер алынып жатыр. Денсаулығына пайдалы болу себебі экологиялық таза өнім болуы. Ешқандай дәрі-дәрмексіз, ешқандай қоспасыз өсіріледі. Етсең ерінбей тояды қарның тіленбей демекші, осы жылыжайдың арқасында экологиялық таза өнім алуға болады.